Қайырлы күн! Бүгін бізде мақал мәтелді табу, сурет арқылы балалардың тілін, сөйлеуін дамытамыз және балалардың мақал жаттауда есте сақтау қабілетін дамытамыз. Қазір әр баланың қолында суретті мақал мәтел. Осыны қазір біз қайталап, бір бірімізге айтатын боламыз, мұқият тыңдаймыз. Бірінші бізде бастайды Арайка. Әкеге қарасаң, ол өседі, анаға қарасаң, қыз өседі. Өте тамаша. Қыз өссе, елді көркі. Гүл өссе, жерді көркі. Тамаша! Мінекей, біз қазір ғана бір бір реттен қарап, қайталап шықтық. Арай менен Талшынның есте сақтауы мықты екен, бірден жаттап алды. Келесі: Отанды Отанды сүю сүю неден басталады? Отбасыдан басталады. Отбасыдан Басталады, тамаша. Балапан Дұрыс айтады. Балапан ұшқанда не көрсе? Өссе, Балапан ұяда не көрсе? Көрсе, Ұшқанда соны іледі деген мақал. Ал, Наурызбай, сенікі қандай? Кітап. Кітап. Алтын Алтын қазына. Қазына. Рамазан: оқу инемен Немен құдық қазғандай. Үкіт қазынай. Жеті рет. Молодец, тамаша! Жеті рет өлшеп, бір рет кес дейді. Тамаша! Бұлақ Бұлақ көрсең, көрсең, нені аш дейді? Нені аш дейді? Көзіңді аш, көзін, көзін аш. Көзін аш. Сенікі қандай? Ел іші Елші алтын алтын бесік. Бесік. Сенікі? Айтайықшы бірге, айта ғой. Еңбектің Еңбектің наны. Дұрыс, еңбектің наны тәтті. Жалқаудың Жалқаудың несі тәтті? Жаны тәтті. Айтамыз: еңбектің нәні тәтті. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны жаны тәтті. Тамаша! Томатай, сенікі қандай? Көрсет, көрсет суретіңді. Көрсет. Бала Бала тіл тілі тілі бал. Бал. Тамаша! Әке Асқар асқар тау. Тамаша! Ерендікі де. Ата бәйтерек, бала жапырақ. Тамаша! Көз көрсең қорқақ, қол көрсең мықты. Көз қорқақ дейді, қол батыр. Тамаша, өте тамаша, балалар!